Сәлем сұлуларым. Бүгін біз егде жастағы ханымдардың киім таңдаудағы жиі жіберетін қателіктері туралы сөз қозғаймыз. Ал сіздерден әдеттегідей арнамызға тіркеліп, лүпіл басып, пікір қалдыруларыңызды сұраймыз. Байқап қарасақ, 50-60 жастан асқан ханымдардың көпшілігі ерекше көзге түспейін деген оймен киінеді. Жарқырап әдемі киіну тек жастарға ғана жарасады деп ойлау қате ұғым. Осындай ойлармен кей ханымдар жабық және көзге еленбейтін киімдер таңдайды, ал бұл жасыңызға жас қосып көрсетеді. Әйел адам қай жаста болса да өз сұлулығы мен стилін дұрыс киіну арқылы көрсете алады. Жас дегеніміз бұл жай сан ғана, ал нағыз сұлулық өз-өзіне деген сенімділікте. Осы сенімділікті жоғалтпау үшін киім кию үлгіңізде келесідей қателіктерге жол бермеңіз. Ең бірінші, сапасы төмен киім алудан аулақ болыңыз. 50 жастан кейінгі ең жарасымды киім сапалы, табиғи маталардан тігілген қарапайым классикалық киімдер әрдайым сәнде болмақ. Зығыр, мақта, жібек маталар денеге жайлы, сырт келбетіңізге көрік береді. Сонымен қатар кей ханымдар жас көрінемін деп ойлап, жас қыздарға арналған киімдер таңдап жатады. Алайда бұл керісінше әсер қалдыруы мүмкін. Ең бастысы өз жасыңызға сай жарасымды стиль табу. Бұл сізді әдемі де талғамды етіп көрсетеді. Екінші қателік қара түсті көп қолдану. Қара әрине классика. Алайда оны шамадан тыс көп қолдану сізді солғын және жабық етіп көрсетеді. Түстер үйлесімділігін сақтай отыра, өз теріңіздің түсіне сәйкес келетін жылы да табиғи реңктер, яғни зәйтүн түсі, көгілдір, бордо немесе күлгін сияқты ашық түстер сіздің теріңізді жарқын етіп, көңіл күйіңізді көтереді. Қара түсті толықтай тастап кетпеңіз, бірақ оны жылы реңктермен үйлестіріп көріңіз. Бірақ өте ашық күлгін, хаки түс, батпақ және жер түстері адамға жас қосып көрсетеді және сергітпейді. Сондықтан бетіңізден мүмкіндігінше алысырақ пайдаланыңыз. Келесі қателік өлшемсіз, тым кең немесе өте тар киіну. Кей ханымдар дене бітімін жасырамын деген оймен тым кең киімдер немесе керісінше денеге тым жабыстырып киеді. Бірақ бұлай киіну сізді арық емес, одан сайын толықтау етіп көрсетуі мүмкін. Денеңізге қонып тұратын ыңғайлы да әрі жайлы киім нағыз дұрыс таңдау болмақ. Төртінші қателік классикадан толық бас тарту немесе шектен шығу киіну. Кей кездері классикамен шектеліп, заманауи элементтерді ұмытып кетеміз, ал кейде керісінше тренд қуып, тым жасанды киінеміз. Бұл жерде ең ортасын табу маңызды. Классикалық база киімдерге заманауи аксессуарлар немесе түсті палитра қосып, стильді үлгі жасауға болады. Бесінші қателік аксессуарларсыз жүру немесе тым артық қолдану. Аксессуар үлгіңіздің соңғы нүктесі іспеттес, бірақ тым көп сырға, білезік, орамал бірден көзге түсіп, бейнені ауырлатып жібереді. Аз да болса талғаммен таңдалған аксессуар нағыз стильдің белгісі болады. Келесі алтыншы қателік жайлылықты сәнге құрбан ету. Яғни сән үшін деп ыңғайсыз аяқ киім киіп алып, қиналып жүреміз. Шын мәнінде жайлы да әдемі аяқ киімдер өте көп. Алайда өкшесіз аяқ киімдерді бірыңғай кие беруден аулақ болыңыз. Себебі орташа биіктіктегі өкшелі аяқ киім сіздің жүріс-тұрысыңызды әдемі етіп көрсетеді және күнделікті де ресми стильде де кие аласыз. Ең соңғы 7-ші қателігіміз макияж бен шаш үлгісіне мән бермеу. Жас үлкейген сайын табиғи, жеңіл макияж керек. Ол дегеніміз тері реңін тегістеу, ерінге нәзік түс жағу және кірпікті сәл сүрмелеу жеткілікті болады. Ал шашыңызды таза әрі жасыңызға сай үлгіде ұстау көркіңізді аша түседі. Құрметті ханымдар, бүгінгі айтылған осы кеңестерді ескере жүрсеңіз, өз жасыңызға сай сұлу да тартымды болып көрінетініңізге сенімдімін. Бүгінгі тақырыпты қорытындылай келе айтарымыз, сән жасқа қарамайды. Әр кезеңнің өз сұлулығы бар. Сол сұлулықты көрсетуден қорықпаңыз. Әдемі көрініңіз, өзіңізді еркін ұстаңыз және ең бастысы өзіңіздің нағыз әдемі жасыңызды мақтанышпен қабылдаңыз. Әрдайым әдемі болып жүріңіздер. Алдағы уақытта арнамызда айтылатын басқа да көптеген ақпараттар мен пайдалы кеңестерді жіберіп алмас үшін арнамызға тіркеліп қоңыраушаны басып қойыңыздар. Назарларыңызға рахмет.